Тылсымға сенесіз бе? Тылсым. Малайзия билігі сенетін сияқты. Бүгін Малай үкіметі 2014 жылы із-түссіз жоғалып кеткен Боинг ұшағы бойынша жүргізген тергеудің есебін жариялады. Жеті мемлекеттің сарапшылары ұшақтың қайда және қалай жоғалып кеткен сол күйі анықтай алмады. Кук Су Чон есімді басты тергеуші ұшақтың жоқ болып кетуіне, тылсым күштің әсері болуы мүмкін деген пікірді жоққа шығармады. Бірнеше томнан тұратын есеп ұшақпен бірге жоқ болып кеткен жолаушылардың жақындарына табыс етілді. Куала-Лумпурден Бейжинге бет алған ұшақ 4 жыл бұрын, наурыздың 8-і күні радарлардан жоғалып кеткен еді. Малайзия Airlines әуе компаниясына тиесілі ұшақ бортында 239 жолаушы болған. Боингтің өз бағытын күрт өзгертіп Үнді мұхитына бет алғаны ғана белгілі. Содан бері Ауа Лайнері ондағы адамдардың тағдыры әлі күнге дейін беймәлім. Тергеу жүргізген құқық қорғау органдары ұшақ капитанының әуе кемесін қасақана мұхитқа бағыттаған дәлелдей алмады. Бір жыл бұрын ұшақты іздестіру жұмыстары толық тоқтатылды.